Электронды темекеге тыйым салу қажет, сондай-ақ оларды жарнал мағалында қойып, жауапкершілікті күшейту қажет. Мұны мәжіліс депутаттары талап етіп отыр, себебі веб-жастар арасында тез тарап барады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес, соңғы 4 жылда электронды темекіні тарту көрсеткіші 3 есе өскен. Темекі құрамында никотин, аммиак, шайыр сынды 30-дан астам улы зат бар. Зиянымен қатар қылмыс та жиіледі. Жасөспірімдер арасында буллинг белең алып жатыр. Былтыр кәмелетке толмағандар 1735 қылмыс жасаған.